Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Нұрзаман. Бүгін мен 2000 теңгелік аккаунтқа обзор жасайтын боламын. Алдымен эмоциядан бастайық. Эмоцияда сәлем деген, бізге гүл беретін бар екен, андай ақша шашатын бар екен, қайдасың, қайда бар екен, күлетін, ұратын, так, тағы осындай әдемі аккаунт. Тағы эмоциялар бар шығар, көрейік. Так, тағы мына халявалар бар екен. Иә, достар, мыналар халявалар. Сосын кейін, а, тоқтаңыз, осы эмоциялар бар екен мынандай. Сосын басқа халява транспорттан мына бар екен, рюкзактардан да біраз мына рюкзак бар екен, киіп алсақ. Бокстардан аз енді. Міне, а, иә, доска. Мына жақта бірнеше доска бар екен. Міне, сондардан енді білмеймін, мынаны киіп алсақ. Аватарлардан, так, мына, мына бар екен. Ал коллекция енді склад. Складтан бізде мына набор бар екен, искатель тайн үшін осылар бар екен, бірақ онша емес, достар. Мына пропуск бар екен, айтпақшы. Иә, тоқта, мынау қандай набор? Так, е, мынау бар екен. Кейін мынаны киейік па? Қойшы, бұларды басқарын загрузить ету керек. Біраз киім бар екен. Болады 2000 теңгеге келетін аккаунт, полный наборы. Міне, енді складтан кейін питомецті көрейік. Питомецтен, әрине, выдра бар екен, боқ қарындақ қойтатын, және де мысық, панда болды, басқа ешнәрсе емес. Енді оружиені көрейік. Арсенал дейді, МК, халява, халява, ботский. Иә, сатылар алдында айтқан оружиелар ботский деп. Достар, онша ешнәрсе жоқ. Тоқтаң, а, стенада мына екі стена бар екен, достар. О, жақсы ғой, смспен болатын аккаунт 2000 теңгеге. Жақсы аккаунт, қысқасын айтқанда. Тағы көрмеген не бар? Болды, почти бәрін көрдік. Сау болыңдар! Сіздермен бірге мен болған, Нұрзаман. Келесі видеоға кездескенше.